Жалпы тарихтың қойнауына көз жүгіртсек, кез келген мәселенің кезең-кезең болатыны ол барлығына белгілі нәрсе. Қызылорда облысының құрылу тарихы ол бір күндік немесе 85 жыл бұрын құрылып басталған нәрсе емес. Оның алдында да округ болды, уез болды, сол сияқты аймақтық бөліністерге, әкімшілік бөліністерге бөлінген ол тарихтан белгілі. Енді бірақ енді қазіргі кезде біздің негізгі жаңағы шараның ұйымдастырылуы, негізгі шараның өткізілуінде отырған шараның мақсаты бұл Қызылорда облысының құрылғанына 85 жыл болғандықтан Қызылорда облысының тарихын немесе шежіресін сол 85 жылдың бер жағымен айтуға да болады, оны түп тамырымен байланыстыруға да болады. Бірақ енді мен ойлаймын, кез келген түп сана жаңғырығында бұл адами формаға алып келген кезде де және оны бір өңірдің тарихи түп санасымен байланыстыратын болсақ та бұл жерде көп нәрсені тереңнен байлап отырып айтуға болатын сияқты. Оның бірі мен ойлайтыным, ең бастысы бұл Қызылорда облысының астана болуы. Қазақ автономиялық Советтік Социалистік Республикаларының астанасы болуының өзі бұл өңірдің ықылым замандарда Оғыз Қыпшақ дәуірінде сол мемлекеттердің астанасы болған Жанкент қаласының, Сығанақ қаласының тарихмен сабақтасып жатқаны бесенеден белгілі. Сол сияқты тағы бір нәрсе, халықтың ең басты байлығы, халықтың ең басты ұстанымы, тұғыры десек те болады, бұл руханият, яғни мәдениет де соның ішіне кіреді. Оның ішінде мысалға біз айтар едік, мынау Қызылорда астана болған кезде Мұхтар Әуезовтің еңлік кебегі Қызылорданың сахнасында қазақ мәдениетінің алғашқы баспалдағы есебінде, алғашқы қадам есебінде басылған болса, сол кезде сахнаға шыққан болса, өнер есебінде танылған болса, біздің Сыр өңіріндегі осы мәдениеттің сахнасы сонау Оғыз замандарындағы Оғыз әуездері әуендеріне барады. Қорқыт атаның қобызымен байланыстыруға болады. Жұмағыңыз деген Асанғайға атамыздың да сол Сыр өңіріне келіп мәңгілік жай табуының өзі ол Сыр өңірінің сол жаңағы түп сана жаңғырығындағы бір ерекше өлке есебінде түсінуге болады. Қорқыт атамызда жаңағы өлімнен қашып жер жүзін айналып келем деп жүріп өзінің туған жеріне қайтып оралуы бұл да бір біздің сол Сыр өңірінен өскен азаматтардың өзінің туған жеріне деген үлкен махаббаты және туған жердің сол азаматтардың бойына дарытқан үлкен рухани күшінің нәтижесі деп білемін. Ел халық аман болсын. Ең бастысы іздеріне ерген ұрпақ рухы биік, тұғырлы, туымды азамат болсын. Ел аман, жұрт тыныш болсын.